Жолдауға қолдау білдіру басты мақсат. Аймақтық ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының тауар өндірушілермен дөңгелек үстел отырысы өтті. Бүгінгі жиында мемлекет басшысының жолдауында сөз болған басты критериялар ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемін арттыру, субсидия бөлу және ондағы қаржыны бақылау сынды өзекті мәселелер басты назарға алынды. Толығырақ тілші материалында. Әдеттегідей оқу жылының басында жолданар жолдаудың бір бөлігі ауыл шаруашылығына бет бұрды. Ел күткен өзгеріске қарағанда бұл жолы да ұзын сонар жоспарлар легілық толы. Талқауға келгендердің басым көпшілігі ауыл шаруашылық саласының жағдайы мүшкіл екенін, ондағы жалақы аз, сондықтан мұнда тәжірибелі мамандар бұл салаға жұмысқа келмейтіндігі тілге тиек етті. Шын мәніне келетін болсақ, ауыл шаруашылығының жағдайы қазір, ауылдың жағдайы барлықтарыңыз білесіздер, жағдайы орташадан төмендеу болып тұр. Оны өздеріңіз көріп жүрсіздер. Ауылда жанар-жағармай мәселесі болатын болса да. Ел экономикасын көтереміз деп шарқырып жүргенде бұл салада сапақ емес санға жұмыс жасайтындар көп екен. Тұқымға келгенде шаруа қожалықтар шетелдік тұқымды сылтауратып, ақша жасау үшін субсидия алатын көрінеді. Мамандар болса шетелдік тұқымға қызығып та субсидия беріп те қажеті жоқ дейді. Ол ереже бойынша алатын болсақ, тұқым шаруашылығын құру үшін міндетті түрде ол жерде маман болу керек, агроном болу керек, семена болады. Оның кейін міндетті түрде ауыспалы егіс, ауыспалы егіске түсінбейтіндер болатын болса, бұрынғыша айтқанша севорат болу керек, и техникасы болу керек. Өз үш талаптың болмайтын болса, оны тұқым шаруашылығымен айналысу статусынан алып тастау керек. Егер бұл шаруашылықтар айналысу статусынан алып тастайтын болса, субсидия берілмейді. Дей тұрғанмен арнайы сұрыпты тұқымды саудалауға лицензия жоқ шаруа қожалық Тұрар Рысқұлов ауданына жаздық бидайдың 1950 гектарға 50 тонна жоғары сұрыпты суперэлита және 80 тонна элита егуді жоспарлап отыр екен. Тек мұндай көлемде арнайы шаруа қожалық айналысу керек дейді мамандар. Қазірде аталған шаруа қожалықтың егесі 400 гектарға егіпті. Осы талаптан өтпеген шаруашылықтар тұқымды сатып, жаңағы мемлекеттен субсидия алатын болса, бұл шаруашылықтардың бәрін қайтадан қарап, оны қарайтын органдар қарау керек оны. Уақыт жетті. Жаңағы сапасыз тұқымдар сатып, мемлекеттен субсидия алып, оның бәрін тоқтату керек. Осыны қолға алуымыз керек. Өз саласын жетік меңгерген мамандар жоғары сұрыпты суперэлита және элитаны қайдан алатындығы жіті тексеріледі дейді. Соған қарағанда мұндай тұқым табу қиынның қиыны болса керек. Тіпті ауыл шаруашылық партия мүшелері күмән келтіріп отыр. Дәурен Доғдырбай, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.